Кезекті пара алушы жазаланды. Көліктік бақылау инспекциясы бөлімінің экс-басшысы Мағзумов лауазымын пайланып, оңай олжаға кенелмек болған. Ол кәсіпкерден 500 мың пара алып жатқан жерінен ұсталды. Антикорлаев алаңында сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет өкілдері ведомстводағы сыбайлас жемқорлық фактілері туралы айтты. Өткен жылдың 27 шілдесінде жеке кәсіпкер көліктік бақылау инспекциясы бөлімінің басшысы Мағзумовқа келіп, облыс аумағында 5 жүк көлігінің кедергісі жүру мәселесін шешіп берді сұраған. Мемлекеттік қызметші бұл қызметін 500 мың теңгеге бағалапты. 19 марта. 2020 жылдың 29 шілдесінде Мағзумов пара алғаннан кейін ұсталды. 2021 жылдың 19 наурызында өткен сот оған 5 жыл бас бостандығынан айыру жазасын кесті. Оған қоса өмір бойы мемлекеттік қызметте, сотта, жергілікті өзін-өзі басқару органдарында, республиканың ұлттық банкінде және оның ведомстволарында жұмыс істеу құқығынан айырылды. Мағзумов ұсталмастан 2 ай бұрын мекеменің бас маманы да парамен қолға түскен еді. Указанные обстоятельства. Мекеменің бас маманы Мұқанов Ресей Федерациясының азаматынан 1,5 миллион теңге пара алып ұсталды. Бұл қаражатты ол бұрғылау құрылғысын облыс аумағында кедергісіз тасымалдауға мүмкіндік беру үшін алған. Мұқанов сол шешіммен 3 жылға бас бостандығынан айырылды. Көліктік бақылау инспекциясында осындай фактілер жиі орын алатын көрінеді. Бұл тиісті қадағалаудың болмауынан, дейді сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес қызметінің басшысы. Бірінші шілдеден бастап бұл қызмет электронды жүйеге артылады. У нас имеет каждый сотрудник по одному видеожетону. Бәрі электронды форматта болады. Бейне бақылау жетондарын әр қызметкерге таратып бердік. Сондықтан олардың жұмысы қадағаланып отырады. Жетондағы видеоны өздігінен өшіру, камераны сөндіру мүмкін емес. Инспекция мамандары мен тасымалдаушылардың қатынасын азайту мақсатында автоматты өлшеу станциясын құру жоспарланған. Әсел Оразбаева, Әділ Нұржанов, жаңалықтар қызметі.